Көшпелі ғұрыптың таптауырындарын бұзып, сындарлы саясаттың сұранысы артып келеді. Әлеуетті асқан елдің әлеуметтік жағдайы жақсарып, әлем халқының 68% қалалық болмақ. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының 50 жылға болжама. Сан артқан сайын сұраныс өсіп, сапа сарапталады. Цифрлық түсінік артқан ақыштың ақылды қалалары адам өміріне қалай әсер етуде? Мамандардан білейік. 90 жылдық тәжірибенің танымалдылығы артып, бүгінде әлемнің барлық дерлік ірі қалалары осы мәртебені еленуге ұмтылып отыр. Ел ішінетін тақырып болмаса да, смарт жүйені мегаполистердегі меңгерген қалалар көшін Орал бастап тұр. 23 жылдың қорытындысы бойынша Орал қаласы 76%-мен республикамыздағы үздік 4 қаланың қатарына енді. Аталған рейтинг облыстың даму жоспарының көрсеткіші болып табылады. Онда тұрғын үй, коммуналдық шаруашылық, қауіпсіздік, денсаулық сақтау, білім беру, көлік, жер қатынастары салалары бойынша талдау жүргізіліп, осы жобаларды жаңа осы енгізілген смарт-сити тұжырымдамасы аясында осында есеп жасап рейтинг құрастырады. Тұрғын үйге қатысты тәулік бойы тұрғындардың сауалына жауап бере алатын колл-центр Айкөмек 109 бірыңғай жүйесі жасампаз жаңалық әрине. Кешегі қарғын халықты дел салғылып, көлігі күн кешкен кезінде көмегі қандай болды? Су тасқыны жағдайына байланысты өтініштерді де қабылдап жатырмыз. Атап айтсақ, су тасқыны мәселелер бойынша 2525 қоңыраулар түскен болатын. Жалпы 24 жылдың басынан бастап осы күнге дейін күл орталықта 26978 қоңырау түсті. Сонымен қатар Айкөмек 109 орталығы коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша ғана емес, президент сайлауы, депутаттар сайлауы және тағы басқа мәселелер бойынша да кеңестер беріп отырады. Батыс өркениетінің мазмұнын меңгерген біздің мамандар батыс аймақтағы 500-ден астам мемлекеттік сайтты бір жүйеге бағындырып, жергілікті бюджеттен жылда бөлінетін 50 миллион теңгеден астам қаржыны үнемдеп, ысыраптың алдын алған ақылды жүйенің жұмысы көңіл көншітерлік. Алдын алған жұмыс нәтижесі bqo.gov.kz сайтында. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыпар, ТДК, 42 телеарнасы.